анкарадағы анадола өркениеттер музейінде ұлы дала алтын атты көрме ашылды оған қазақстаннан қазақстандық археолог Зинола самашевтың шығыс қазақстан аумағында жүргізген қазба жұмыстары кезінде берел шілікті елеке сазы қорғандарынан табылған 25 мыңнан астам жәдігер қойылған игі шара облыс әкімді түркиядағы қазақстан елшілігімен мен түркия тарихы және мәдениеті қорының қолдауымен ұйымдастырылып отыр анкарада туристердің ең көп баратын мұражайында ашылған көрме тарихшы қауыммен бірге қарапайым тұрғындардың да ерекше қызығушылығын тудырды Біреге артефактілерден тұратын экспозицияда сақ өркениетінің тарихынан сыр шертетін құнды жәдігерлер қойылған көрмедегі мұралар ата бабаларымыздың тау кен өнеркәсібі мен металлургия ауыл шаруашылығы терең меңгергендігін көрсетеді қазба жұмыстары кезінде табылған алтын заттарға қарап зергердің асқан шебер көшпенділердің темірді ерте заманан ақ жақсы өндіргендігін байқауға болады күлтіні... бұл көне түркі тарихына қызығатын жандар үшін таптырмас көрме ал ғалымдарға құнды жадыгерлерді өз көзімен көруіне үлкен мүмкіндік мұндай іс шаралар екі халықтың бір бірін жағынырақтануына көмектеседі сондықтан осындай көрмелер көптеп ұйымдастырылып тұрса деймін көрмеге келушілер назарына зейнолла самашевтың берел қорғанынан тапқан жәдігерлері ұсынылған олардың арасында қайта қалпына келтірілген берел жылқысы мен былтыр тарбағатайдың ереке саздан шыққан алтын адамға тиесілі құнды дүниелер бар көрсету бір жағынан ә, осы ә, жергілікті ә, тұрғындарға екінші жағына, мінекей түрік халқы биыл өзінің ә, республикасының жүз жылдығы үлкен мерей тойын той, тойлап отыр осыған да, мінекей ә, біздің сонау алтайдан біздің түрік халықтарының алтын бесігі алтайдан алып келіп отырған сыйымыз тартуымыз деп ә, деген ойменен келіп отырмыз анадоулы өркениеттер мұражайының директоры осы көрме арқылы қонды жадегерлерді түркияғана емес бүкіл әлемге танытуға мүмкіндік мол екенін айтады анадолы өркениеттер мұражайында палеолит дәуірінен бергі адамзат тарихына қатысты жәдігерлер сақталған ал бүгін мұражайға келушілер түркі тарихымен де танысуға мүмкіндік алып отыр сақ мәдениетін басқа да өркениеттермен салыстыра алады түркия республикасының құрылғанына жүр жылдығына орайластырылған шарада зейнолла Тамашевтің көне түркі бейнелеу өнері атты кітабы түрік тілінде жарық көрді Түрктің тарих және мәдениет қоры бастап шығарған еңбекте түрк қағанаттар тарихына қатысты деректер қамтылған көрме көремде үшілер үшін тегін және ол қаңтар айының соңына дейін жалғасады меруерт